Береке бірлікті отбасы тұрақты қоғам негізі. Отбасылық құндылықтар берік болса, ұлт болашағы бекем, мемлекет іргесі мұғым. Отан отбасынан басталады деп, халқымыз бекер айтпаған. Бүгін отбасы күні құтты болсын, шаңырақтарыңызға шаттық ұяласын. Амандықтарыңызды тілеймін аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен аңдатпа. Президент қабылдады, ақпаралды тапсырмалар берді. Амандық Батал жолдауды жүзеге асыруға кірісті. Рапстан май айыруға бет алды. Отандық ғалымдар жетісулық диқандарды күзгі рапс өсіруге ынталандыруда. Қарлығаштан баспана алып қанаттанды. Қарасайда нұрлы жер бағдарламасы аясында 16 көпбалалы отбасына үй берілді. Қимылдаған қырасат аймақта 2500 азамат бастау бизнес жобасы аясында кәсіпкерлік негіздеріне оқытылды. Жаңаға бергісіз, Кеген аудандағы Айтжан Түркебаев атындағы мектеп ғимараты кеңейтілді. Қайырымдылық жүректі, Атымтай ана Бибіжамал Әбдімәлік қызы Талдықорғандық 200 отбасына көмек көрсетті. Аптада мемлекет басшысы Алматы облысының әкімі Амандық Баталыпты қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаевқа өңірдің әлеуметтік экономикалық жағдайы және президенттің Қазақстан халқына жолдауын жүзеге асыру барысы туралы баяндалды. Мемлекет басшысы жолдауда белгіленген әлеуметтік шараларды орындаудың және пандемия жағдайында шағын және орта бизнесті қолдаудың маңыздылығын атап өтті. Президентке тұрғындарды, әсіресе әлеуметтік аз қамтылғандар санатындағы азаматтарды 5-10-20 және 7-20-25 бағдарламалары аясында баспанамен қамту жөнінде ақпарат берілді. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы саласын дамыту және инвестиция тарту мәселелері талқыланды. Облыс әкімі ішкі туризмді одан ары дамыту, пандемия жағдайында оқу үдерісін ұйымдастыру шаралары туралы айтты. Кездесу соңында мемлекет басшысы облыстың белгіленген әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерін қамтамасыз етуді тапсырды. Қазақстанда шетелдік компаниялардың қатысуымен жаңа инвестициялық жобалар жүзеге асады. Бағыттары мен жұмыстың іске асуы тікелей үкімет басшысының бақылауында болмақ. Бұл туралы Қазақстан Республикасы премьер-министрі Асқар Маминнің төрағалығымен өткен селекторлық жиында мәлім болды. Онлайн басқосуда республика деңгейінде ұсынылған тың жобалар жұмысы талқыланды. Әрбір инвестициялық жоба бірінші кезекте жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік береді. Сондықтан әрбіріне жіті бақылау мен шынайы қолдау үлкен жауапкершілік қажет, деді премьер-министр. Үкімет қарастырған тың жобалардың үшеуі Алматы облысына тиесілі. Бірі Ұлыбританиялық United Green компаниясымен бірлесіп салынатын 10 мың бас малға арналған сүтті тауарлы ферма. Бұл жобаға тартылатын инвестиция 185 миллион ақш доллары шамасында. Тағы бірі әйгілі Tyson Food компаниясының ет өңдеу комбинатының құрылысы. Бұл нысанның жобалық құны 400 миллион доллар. Облыста инвестиция тарту мақсатында тиісті инвесторлармен келісім жасап, жаңа жобаларды қолға алу қажет. Сондықтан тың жобаларды дайындауды тапсырамын. Жиынды қорытындылаған облыс әкімі тиісті сала басшыларына міндеттер жүктеді. Өңірдің инвестициялық әлеуетінің зор екенін айтып, алдағы уақытта жаңа жобаларды жүзеге асыру қажет деді. Ел президенті жолдауы мақсат міндеттерін жүзеге асыру қалтқысыз парыз. Мемлекеттік бағдарламаларда үйлесімді атқарылуы тиіс. Аптада облыс әкімі Амандық Баталып аудан қала әкімдерімен аппараттық жиын өткізді. Жолдау жүктеген межелерді талқылады. Алматы облысы агроөнеркәсіп кешенімен қуатты. Ел бойынша ауыл шаруашылығы өнімдерінің 17% беріп отыр. Биылғы жиын терім барысы ойдағыдай. Жетісулық шаруалар жаңа түсімдерінен елордалықтарға ауыз тигізіп те үлгерді. Сенбі жексенбі күндері Нұр-Сұлтанда жәрмеңке өтті. 360 тонна өнім апарып, сәтті саудалап қайтыпты. Бұл туралы облыс әкіміне орынбасары Серік Тұрдалиев ақпар берді. Жалпы аймақта әлеуметтік азық-түлік бағасы тұрақты. Әкім негізгі азық-түлік тауарларына бағаның өспеуін қатаң қадағалауды ұстауды талап етті. Шағын және орта бизнесті дамыту бойынша да нұсқаулар берді. Мақсат саланың ішкі жалпы өнімге үлесін 35%-ға жеткізу. Әзірге бұл көрсеткіш облыста 38,5%. Республикалық межеге жету үшін кәсіпкерлік көкжиегін кеңейту керек. Ол үшін бизнес қауымдастық өкілдеріне мемлекеттік жеңілдіктер туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізу шарт. Президент жолдауынан кейін бизнесмендерден түсетін өтініштер артқан. Қазір олар бизнес жоспарларын дайындап жатыр. Оған қала, аудан әкімдері тартылған. Жалпы кәсіпкерлермен бірге банк өкілдерімен кездесу ұйымдастыру жоспарында бар. Мемлекет басшысы тапсырған индикаторларды уақытында орындаймыз.
Экономиканы дамытып, әрі әртараптандырудың бір тетігі индустриялық аймақтарды дамыту. Кеңес барысында Амандық Ғаббасұлы Талдықорғандағы индустриалды аймақ жұмысына көңілі толмайтынын жеткізді. Бәсекелестік болмағандықтан индустриялық аймақта жылжымалы құрамның темір жол арқылы өту үшін ұсынылатын тарифтің бағасы да жоғары. Инвесторларға темір жол тасымалына өз тарифін бекітіп алған темір серік жауапкершілігі шектеулі серіктестігі кедергі келтіруде. Осы орайда өңір әкімі мәселені шешуді сылбырлық танытқан бірінші орынбасары мен қала әкіміне ескерту жасады. Бизнесмены не могут продукцию свою завести в Талдықорғанда. Тариф мәселесі шешілмегеннен кейін, кәсіпкерлерге қолдау көрсетілмегеннен кейін, Талдықорған индустриалдық аймағы қалай дамиды? Оларға барлық жағдай жасауымыз қажет. Осы орайда туындаған мәселені жылдамдатып шешуді тапсырамын. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасымен 1051 жоба іске асады. Әлеуметтік мәдени нысандары жөндеуден өтеді. Ескірген жолдар жаңарып, су жүйелері ретке келтіріледі. 16000-нан астам жаңа жұмыс орны құрылады. Бұл жұмыстар ретімен жүріп жатыр. Мұндан бөлек осы мемлекеттік жобамен облыста 8 мектеп салынған. Оның 5-еуі бүгінде қолданысқа берілген. 2-еуі осы айдың аяғына жоспарланса, қалған 1-еуі жыл соңына дейін тапсырылады. Бұл жұмыстарға Амандық Баталов қарқын қосу керектігін ескертті. Мұндан бөлек құрылыс саласында республикалық бюджет жеттен бөлінген 13 миллиард теңгенің игерілуін тездетуді тапсырды. Ол үшін техникалық кеңестің жұмысын жеделдетіп, тиісті құжаттарды мемлекеттік сараптамадан уақытылы өтуін қадағалап отыруы керек. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы бойынша құрылысқа бөлінген ауқымды қаржыны игеру үлкен міндет. Жыл болса аяқталуға жақын. Сондықтан тиісті жобалардың дер кезінде іске асырылуын ерекше назарға алуды тапсырамын. Жаңа оқу жылында өңірдегі 168 білім мекемесі барлық санитарлық талапқа сай жұмыс істеп жатыр. Облыстағы 374 мың оқушы онлайн оқуда. Оларды қажетті құралмен қамту үшін 5500 компьютер, 40 мыңнан аса ноутбук және 7,5 планшетке тапсырыс берілген. Осы айдың соңына дейін бәріне таратылып берілмек. Қазір тек интернет мәселесі өзекті болып тұр. Мұны шешу мақсатында келіссөздер жүргізіліп жатыр. 82 сел отсутствует интернет. 82 жуық ауылда интернет жоқ. Экономика даму министрлігі қолдауымен 11 ауылға интернет қосылады. 11 цифрландыру басқармасы келіссөз жүргізуде. Тағы 24 елді мекенге ауыл әкімдері жергілікті бюджеттен қосылмақ. Қазір бұл жұмыстарға қоғамдық ұйымдар, әртүрлі қорлар, кәсіпкерлер және тағы басқалар тартылып жатыр. Облыста эпидемиологиялық жағдай тұрақталған. Десе де Амандық Баталов Батыржан Байжұмановқа аурудың алдын алу шарасын күшейтуді қатаң тапсырды. Жағдайды ушықтырып алмас үшін жедел әрекет ету керектігін ескертті. Жиын соңында президент жолдауындағы 11 тапсырмадағы әр қадам маңызды екенін ескеріп, оны жүзеге асуына үлес қосу керектігін айтты. Мадина Берқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Қазақтар өсімдіктен май айыруды кәсіп қыла бастады. Жетісулық диқандар күзгі рапсты өнеркәсіптік ауқымда өсіргелі жатыр. Аптада жаңа бастамаға ынталы шаруашылықтар өкілдері отандық ғалымдармен кездесіп, дақылдың артықшылықтары мен тиімді тұстарына қанықты. Жалпы рапс Европа елдерінде кеңінен тараған дақыл, майлы және азықтық бір жылдық шөптесін өсімдік. Күздік және жаздық болып екіге бөлінеді. Майы тағам ретінде де технологиялық мақсаттарға да пайдаланылады. Мәселен, сабын, тоқма, бояу, полиграфия тіпті металлургия өндірісінде де зор сұранысқа ие. Күзгі рапс рентабельді дақыл. Қазақ жер өңдеу және өсімдік шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының ғалымдары жетісулық диқандарды жаңа дақыл себуге шақырып жатыр. Орта есеппен гектарына 2 тонна өнім алуға болады. Бұл ақшаға шаққанда 200 мың теңге таза кіріс. Бірінші мақсаты май шығару, екінші мақсаты сол ерте көктемде көк балауса орып алу, үшінші мақсаты жа бал арасы, пасека дейді, жа бал арасыға жа жақсы медонос болады. Гектарынан 90-100 килограммға дейін бал алуға болады. Жалпы гектарына 5-7 килограммға дейін тұқым егіледі. Күзгі рапс мал шаруашылығы үшін де құнарлы азық. Мамандар саралауынша рапсты кең көлемде өсіру аймақтағы мал шаруашылықтарының дамуына септеспек, әрі оны өңдеу ісінің өнеркәсіптік деңгейде жолға қойылуына жол ашпақ. Екі май шығаратын зауыт ашылды. Соларға өте көп масличный культураның өнімдері керек болып тұр. Сондықтан бүгін Қазақ жер шаруашылығы институтын шақырып, солар семинарын өткізіп жатыр. Бүгін 130 адамдай келіп отыр. Қазір осы шаруа қожалықтарға
осы рапстың қалай өсіретін көрсетіп, өздерінің тәжірибесімен бөлінісі жатыр. Жақсы дақыл, бағасы да шаруаға өте ыңғайлы. Сондықтан осы ойлап отырмыз, биылғы жылы аздап көрейік, 20 гектардан бастап. Сонын кейін келешекте, егер дұрыс өтіп, дұрыс біздің жерге жаңағы жерістініп, сондай дақыл болса, пассивный площадьтың көбейтек деп отырмыз. Семинар кеңес мазмұнды өтті. Ғалымдар рапсты өсіруге беталар шаруашылықтарды жан-жақты қолдауға әзір. Биылдыққа күзгі рапс облыс аумағында 300 гектардан аса алқапқа себілмекші. Мадина Берқызы, Ануар Амангелдинов, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Аптада қарасайлық тұрғындар қоныс тойын тойлады. Бір күнде 16 көпбалалы отбасы баспаналы болып шаттыққа кенелді. Қуаныштан жылап жүргендері де бар. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының жемісі. Алматыдағы меншікті тілшіміз Құрманжан Қасымжанұлы көріп қайтты. Бұл Қаскелеңдегі Қарлығаш ықшам ауданы. Көпқабатты еңселі тұрғын үйдің алдына жиналған тұрғындардың жүздерінен тек қуаныштың лебесіп тұр. Себебі көптен күткен армандары орындалды. Аудан әкімі осы көпқабатты тұрғын үйден 8 отбасына баспана кілтін табыс етті. Жалдамалы пәтер бағдарлама талабына сай қос бөлмелі. Айына небәрі 10 мың теңгеге жетпейтін коммуналдық төлемін төлеп алаңсыз тұра береді. Өз жаңарағына бас соғып, бала шағасы мен мәресәре қуанышқа бөлінген көп балалы аналардың бірі Лаура Әуелбекова. Осы күнді зарыға күткен қарт анасы да қуаныштан көз жасына ерік берді. Ел ағаларына алғысын жаудырды. Бес бала шағамен оңай емес квартирада жүру. Квартирада жүріп, енді Құдай қаласа өзіміздің үйіміз түнімен ұйықтамай, ішімізді айтсақ толғанып, әйтеуір мына Аллаға шүкір деп отырмыз. Қазақ елі осында үйге жете берсін. Аллаға мында бір шүкір дейміз. Осылар біздің болашағымыз ғой. Осы сіздердің жолдарын бере берсін дейміз. Президентімізге, облыс әкімімізге өте көп рахмет айтамыз. Биыл Қарасай ауданына нұрлы жер бағдарламасы аясында жалдамалы пәтер сатып алуға 619 миллион теңге бөлінген. Оған аудан әкімдігі жалпы 53 баспана сатып алу жұмыстарын әлі де жүргізіп жатыр. Ал аталмыш 16 үйдің жартысы Қарлығаштан берілсе, қалған алтауы оңтүстік ықшам ауданынан табыс етілді. Тағы екеуі Жамбыл және Шамалған елді мекендерінде. Жалпы жыл соңына дейін тағы 300 баспананың кілтін табыстау жоспарда. Қазір осы Қарлығаш ықшам ауданында екі үйдің құрылысы аяқталып тұр. Ол мемлекеттің қаржысына салынған. Біреуі 50 пәтерлік, екіншісі 40 пәтерлік. Оны да осы жақын айларда, жақын күндерде табыс етеміз. Өмірзақ ықшам ауданы бар. Сол жерде де биыл салынып жатқан үйлер бар. Ол жерде жаңағы жеке коттедждер дейміз. Ондай біз биылдың өзінде 200 пәтерді іске қосып, сонда осы бағдарлама бойынша тарататын боламыз. Атап өтерлігі алып мегаполиспен іргелес Қарасай ауданының халқы жыл санап өсіп келеді. Бүгінде ауданда түрлі санат бойынша үй кезегінде тұрғандар саны 5000-нан асады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Шаңырақ 5, 10, 20 мен 7, 20-25 жобалары баспаналы болудың тиімді жолдары. Тек халық арасында насихатталуы кемшін түсіп жатыр. Жаңа жолдауында президент соны аңдатты, кеңінен түсіндірілуін талап етті. Осыған орай қолжетімді баспанаға қол жеткізу жолдарын бізде түсіндіре кетелік. Мәдина Берг қызын тыңдалық. Шаңырақ 5-10-20 бағдарламасы. Мұнда 5% үстемақы, бастапқы жарна 10%, несие мерзімі 20 жыл. Бұл жобаға баспана кезегінде тұрған азаматтар қатысады. Басты шарттың бірі – тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде шотыңыз болуы тиіс. Үміткердің банктердегі несиелік тарихы жақсы болған абзал. Сатып алатын баспанаңыз да жаңа болуы қажет. Егер осы талап үдерлеріне сәйкес келсеңіз, банкке барып өтініш беруіңізге болады. Өтінім беру үшін банктің ресми сайтына өтіп, қолжетімді тұрғын үй деген жерге кіріп, үш олағы бар батырманы басып, ол жерде шаңырақ пилоттық жобасы деген жерге кіріп, өтінімізді бере аласыз. Өтінімдер қабылда 16-42-ке дейін жүреді. Шаңырақ 5-10-20 жобасымен алғашқы баспаналы болғандардың бірі Мөлдір Құрманәлиева. Ол 2010 жылдан бері Талорғанда үй кезегінде тұрған еді. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің тұрақты салымшысы. Жинаған қаражаты тұрғын үйдің алғашқы жарнасына жеткен. Осы бағдарлама тиімділігін таңдап, 8-ші ықшам ауданынан 8-ші қабаттан 2 бөлмелі пәтер алды. Мен 20 тамызда ең алғашқы өтінімді берген болатын. Менің көп уақытым үйді іздеуге кетті.
Ал негізінен ол банктегі жұмыс 3 күннің ішінде толығымен кіртті. Егер де үйіңізді өзіңіз тапсаңыз дайын үй тұрса, 3 күннің ішінде сізге банк қолыңызға жаңағы алатын айлы ақшаңызбен және өзіңіз келіскен құрылыс компаниясының кілтін бірден, яғни пәтерді алуға мүмкіндік өте көп. Алматы облысында 12 миллионға дейінгі пәтер алуға құқығыңыз болады. На сегодняшний день в Алматинской области уже порядка... Қазіргі таңда Алматы облысында 1986-2020 жылға дейінгі 51 мыңнан аса тұрғын кезекте тұр. Бірінші кезең бойынша, яғни 1986-2010 жыл аралығында 4100 адамды баспанамен қамту кезең-кезеңмен жүргізіледі. Алгоритм талапқа сай, заң жүзінде іске асады. 7-20-25 ипотекалық бағдарламасының 5-10-20 жобасынан айырмашылығы бар. Оған төлем қабілеті жоғарыларға нағатсалады. Айлық табыс 90 000 тенгеден төмен болмау шарт. Тұрғының атында үй болмау тиіс. Баспана несиесі екінші деңгейлі банктер арқылы жүзеге асады. Бүгінде облыста 200-ден аса отбасы аталған жобамен үйлі болды. 7-20-25 бағдарламасымен 374 азамат өтінім беріп, оның 224-і уже тұрғын үйлеріне кірген, қалғандары тұрғын үй іздеу барысында. Жыл соңына дейін алады деген ойдамыз. Қазір облыста 50 мыңнан аса тұрғын баспана кезегінде тұр. Халық өзіне тиімді бағдарламаларын таңдап, өтініштерін жазып жатыр. Ал тұрғын үй кезегі қатаң бақылауда. Оның қозғалысы мен заңдылығын кез келген тұрғын онлайн үрдісте қадағалай алады. Тұрғын үй кезегінде жаңағы түрлі даулар болып жатады, кезектің алдына шығып кетті деп айтып жатады. Сол мәселелердің алдын алу мақсатында тұрғын үй жинақ банкінің базасы мен жергілікті атқарушы органның базасы интеграцияланып, электрондық жүйеде әрбір азамат өзінің кезегін ИИН немесе ЕЦП кілті арқылы тексере алады. Қысқасы, мемлекет баспанасымен қамту үшін әртараптандырып жатыр. Әр азамат өзіне қолайлы жобаны таңдап, құжат өткізсе болғаны. Мадина Берікқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Өңірде шағын және орта бизнесті дамытуға қолдау көрсетілуде. Кәсіпкерлермен енді іс бастаушыларға облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасы түрлі мемлекеттік бағдарламалар арқылы көмек көрсетіп жатыр. Мәселен, маусым айында басталған бастау бизнес жобасы арқылы 2,5 мың азамат оқу курсын тамамдапты. Оның 900-і грант және жеңілдікпен несие алған. Бірі Амантай Әбдірәсіл. Амантай Әбдірәсіл 2015 жылдан аяқ киім тіге бастапты. Ұстазы Төлепхан Шорадан тәлім алып, жанында жүріп шебер болудың қыр-сырын үйренген. Кейін атамекен кәсіпкерлер палатасы арқылы оқу курсынан өтеді. Нәтижесінде грант тұтып, қайтарымсыз қаржалады. Сол барыста 500 5000 теңге пұл алдым. Сонан кейін мындай тігін машинадан 2 машина сатып алып, әрі өз қоластыма бір шәкірт алдым. Қазір ол шәкіртім істеп жатыр. Және де бұлай үйренушілерге тегін үйрету үстіндеміз әлі де. Жалғасты да солай болады. Аяқ кем шебері қыран бір деп аталатын жеке кәсібін ашады. Қазір ұстазымен серіктес. Айына 60-70, жылына 600 жұп аяқ кем тіге Төлепхан Шорада кәсіпкерлер палатасы арқылы оқыпты. Сәйкесінше мемлекеттік жеңілдікті ол да пайдаланған. Оның айтуынша тек өз емес, 6-7 шәкірті де кәсіптік жобалар бойынша білім алған. Мен осы кезге дейін 200-дің үстінде шәкірт тәрбиеледім. Өзімнің осы шәкірттерімнен 26 орында точкада жұмыс істеп отыр. 70-ге жуық адам істеп отыр. Сол 200-дің ішінде енді 3-тің бірі былайша айтқанда жұмыс істеді. Бұл көп шәкірт тәрбиелеудің басты себебі мен тегін үйреттім. Соның ішінде мына Амантай Әбдірәсіл менің осы 4 жылдың алдындағы шәкіртім. Жалпы Көксу ауданында биыл бастау бизнес бойынша 130 азамат оқыпты. Қазір 4-ші топта 30 адам онлайн білім алуда. Ал өткен жылы 350 кәсіп бастағысы келгендер оқып сертификат алған. ИП Қыран бір ИП-сін ашыпты, Амантай, Әбдірәсіл Амантай деген біздің оқушымыз. Былтыр 2019 жылы бізде оқыған. Жақсы оқыды, нәтижелі, өзінің сертификатын оқуды аяқтаған деген сертификатын алып, грантқа қатысып, конкурсына грант алып, 505 мыңға
екі машине алған. Алматы облысында бастау бизнес жобасы арқылы 2500 азамат оқу курсын тамамдапты. Оның 900-і грант және жеңілдікпен несие алған. Олардың 500-і мемлекеттік еңбек бағдарламасы арқылы 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қайтарымсыз қаражат алғандар. Ал қалған азаматтар ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау арқылы 6%-дық жеңілдікпен несие алып жатыр. Былтырғы жылмен салыстырғанмен 2019 жылы біздегі оқу офлайн оқу болғандықтан адам саны енді шектелу болды. А биылғы жылы 2020 жылы мына дертке байланысты бізде онлайн түрде оқу болып отыр. Сондықтан адамдарға жаңағы оқушыларға ешқайда шығу керек емес. Үйінен отырып Академия Атамекен платформасы арқылы өзінің жаңағыдай заявкасын беріп оқуын бастап отыр. Мемлекет басшысының биылғы жолдауында шағын және орта кәсіп өкілдеріне қолдау көрсету жайы айтылды. Сондықтан кәсіпкерлерге жылдық үстемақысы 6%-дық мөлшерде субсидия бөлу тапсырылды. Бұл мақсатта 800 миллиард қаржы бөлінді. Тағы қосымша 200 миллиард теңге бөлу қарастырылған. Мирет Қыдырбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Талдықорған қаласы жылыту маусымына 90% дайын. Биыл облыс орталығындағы екі қазандық көгілдір отынға көшірілді. Тағы бірнеше жылыту мекемелерінде ағымдағы және күрделі жөндеу жұмыстары жасалды. Жалпы қазір шаһарда маусымалды дайындық негізінде қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Тілшіміз Меруерт Қыдырбайқызы біліп қайтты. Қалада Талдықорған жылу сервисіне тиесілі 9 қазандық бар. Бірі мына нөмірі 5-ші шағын жылыту нысаны. Мұнда 29 жұмысшы қызмет етеді. Жылына 11 мың тонна қаралтын жағылады. Қазір жылыту нысанының аумағында 2 мың тонна көмір дайын. Бұл шамамен 2 айға жеткілікті. Наша котельная отапливает восточный микрорайон и девятую площадку. Біздің қазандық қаланың шығыс аумағындағы және 9-ші ықшам аудандағы тұрғын үйлерді жылытады. Біз маусымға толыққанды, яғни 100% дайынбыз. Жалпы жылыту маусымы үшін 2020 жылға қарастырылған инвестиция көлемі 216 миллион теңге. Бүгінде оның 100 миллионнан астамы игерілді. Қаржыға шаһардағы екі қазандық газдандырылды. Олар нөмір 1-ші және 3-ші жылыту нысандары. Экология антрубадан кетіп атқан выбростар азаяды. Примерно мен сізге айтып берейін, 35-40 мың тонна аз жағамыз газға өткеннен кейін. Предприятие біздің мекеме 240 тонна жағатын болса, биыл 200-ге түсеміз. Қазір шаһарда жылыту маусымына байланысты ескі құбырлар ауыстырылып жатыр. Биыл жылу трассаларының 8-9 шақырымына жөндеу жүргізілуде. Сонымен қатар қала аумағының ұлғайып, жаңа нысандардың бой көтеруіне байланысты жылу мен қамту көлемі де артып отыр. Дайындығымыз 90%-ға жетті. Үш қазандық текущий ремонт, бір қазандық капитальный ремонт. Тағда екі котелінде екі қазандықты ремонт жасап отырмыз, капитальный ремонт. Капитальный ремонт деп отырғанымыз, ол мысалы замена поверхности нагрева деп отырмыз, трубасын где-то 10-15 тоннадай труба ауыстырып отырмыз. Жалпы Талдықорғанда қыстың күні тәулігіне 800 бен 1200 тонна аралығында отын жағылады. Бұл күннің ызғарына байланысты дейді мамандар. Жалпы қазір шаһарда 2 айға жеткілікті көмір қоры бар, 50 мың тонна шамасында. Табиғи монополияларды реттеу департаменті бүгін өздеріңізге белгілі болғандай инвестициялық бағдарламаның Талдықорған жылу сервисінің бағдарламасы бойынша жасалған іс-шаралардың жұмысын қорытындылап шықты және де жылу жүйелерімен өтетін трубаларға жасалған жылу қамтамасы бойынша жұмыс барысын танысып қарап шықтық. Бұл яғни инвестициялық бағдарламаның негізгі жұмысы болып табылады. Бұл департамент тарапынан негізгі бақылауда. Меруерт Қыдырбайқызы, Нұржан Мұханов, Жетісу телеарнасы. Жарты ғасырда бірінші рет Талдықорғандағы су тазарту қондырғысында да гидро оқшаулау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жоба инвестициялық бағдарлама аясында жүзеге асырылып отыр. Жетісу су құбыры мамандары тозығы жеткен жабдықтарды ауыстырып, су жеткізу желілерін қайта өңдеуді көздеп отыр. Бұл жұмыстар бағдарламадағы басты жоба ретінде қарастырылған. Биыл осы іске инвестиция есебінен келген қаржы көлемі 54,5 миллион теңгені құрайды. Делаем сами наблюдение за сетями.
Біз қаладағы су құбырларын үнемі өз бақылауымызда ұстаймыз. Сиқымы көшесінің бойында орналасқан кәрі жүйесіне әр апта сайын авариялық жұмыс жүргіздік. Өйткені құбыры тозған, жарамсыз. Алдымен осы 278 метр болатын құбырды ауыстырдық. Ақажан көшесі мен Еркін ауылында 207 метрлік су жеткізу құрылғысын салдық. Қазір жөндеу жұмыстары Төлебаев пен Абылайхан көшелерінде жүргізіліп жатыр. Инвестициялық бағдарламаны жүзеге асыру барысында су тазарту қондырғыларында жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Қазір бетон құрылымдарын қалпына келтіру ісі аяқталып қалды. Специальный материал для обработки швов. Бұл статикалық тігістерді өңдеуге арналған материал. Ол пенекрит, пенетрон және кронштейнмен жабылған. Яғни бұл су өткізбеу үшін арнайы жасалған зат. Сонымен қатар тазартылған суды дренаж жүйесіне ағызып, жіберетін сорғылар мен шылам төсеніштеріне флокулянтты сұйылту және тарату жүйесі дайындалып жатыр. Су тазарту қондырғысының көлемі шамамен 2,5 шаршы шақырымды құрайды. Мамандар флокулянтты сұйылту жүйесі енгізілген кезде су тазарту тиімділігі едәуір артады деген сенімде. Бұл жақын маңдағы тұрғын үйлерді жағымсыз иістен құтқарады. Биыл 1300 метрге созылған кәрі жүйесіне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қаладағы су қабылдайтын екі нысанда жалпы құны 2 миллион теңгені құрайтын үш терең сорап ауыстырылды. Жаңа жабықтың өнімділігі мен қуаттылығы алдыңғыдан әлдеқайда озық дейді мамандар. У нас свой автокран есть. Өз кранымыз бар, және сорғыларды өзіміз ауыстырамыз. Инвестициялық бағдарлама шеңберінде бірқатар ескі құрылғыларды алып тастап, орнына жаңасын қойдық. Су тазарту құрылымдарын қайта жаңартып, кәрі жүйесіне жаңа технологияларды енгізу жұмыстары қазан айында аяқталады. Игілігін ел көреді. Жарқын Нұрланұлы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Кеген ауданындағы Айтжан Түркебаев атындағы орта мектепте асхана, мәжіліс және спорт залдары жоқтын. Бұл ұстаздарды да мектеп оқушыларында белгілі себептермен қинап келген еді. Биыл білім ошағы ғимаратына қосымша жапсар жай салынды. Материалдық техникалық базасы толықтырылды. Сатылықтар дән риза. Өткен жылы Сат ауылындағы Айтжан Түркебаев атындағы бұл білім шаңырағы күрделі жөндеуден өтіп, ауылдықтар ақша шуын шашқан еді. Алайда бір кем дүние дерсіз. 60-шы жылдары салынған ғимаратта спорт пен жиналыс залы және асхана қайта жаңғыруға жарамсыз деп танылды. Сұраулы көзбен қараған жұрт іштен тынған еді, көп күттірмеді. Міне бүгін облыс әкімдігінің қолдауымен олқылықтың орны толды. 408 миллион теңге қаржы бөлініп, жаңа нысан тыңнан бой көтерді. Сөйтіп ауылдық ағайынның еңсесі тіктелді. Бұрынғы мектепті салыстырғанда тек бұған қазіргі мектепке салыстыруға келмейді ғой. Енді балаларымыздан енді осы тауда өскен балалар осылардан үміт бар, үлкен спортшы шығады ғой деген ойдамыз. Осы балаларға, ауылдастарға жасаған қамқорлығына облысымыздың әкімі Амандық Батталыпқа ауыл тұрғындары атынан көп рахметімізді айтамыз. Жаңа нысанның ортасында спорт залы, қос бүйірінде асхана мен жиналыс залы бар. Әрқайсысының да орталықтағыдай сәулетімен сәні келіскен көргеннің көзі тояды. Әсіресе ауылды жер мектебінде бұрын соңды болмаған жаттығу залына тамсанбай өте алмайсыз. Бір жолда 20 оқушы әртүрлі жаттығу жасауға бар жағдай жасалған. Бір айта кетерлігі, мұндағы жаттығу залына облыстық спорт басқармасы 25 миллион теңге қаржы бөліп, ішіндегі жабдықтарды толықтай сатып алып беріпті. Мұнда спорттың қай түрімен айналысуға да бар мүмкіндік жасалған. Бірінші білім алу үшін бізге мықты денсаулық қажет. Және біз осы тренажерный залдың арқасында денсаулығымыз мықты болады. Әртүрлі спортпен шұғылданып жатырмыз. Біз үлкен рахмет айтамыз осындай тренажерный зал онап берген үшін. Себебі бұл бұрынғы бұндай болмады еді. Мұндай мүмкіндіктер болған жоқ. Балалардың салауатты өмір салтын қалыптастыруға және спортпен шұғылдануға білімді болуына үлкен ықпал етеді. Себебі бұл жерде барлық жаңа жаттығу құралдары жеткілікті. Жаңа спорт залымызда өте үлкен керемет салынды. Баскетбол алаңы, волейбол алаңы сонымен бірге жаңадан стадион салынып жатыр. Енді мына ауылымыздың жалпы Қазақстанның дамуына үлкен ықпал болып жатыр деп сенемін. Бүгінде Сата ауылындағы аталмыш білім шаңырағында 1 мен 11-ші сынып арасында 180 бала штаттық режимде білім алып жатыр. Оның ішінде мектеп табалдырығын алғаш аттағандардың саны 15. Оқушылар аралық сақтап, бетперде тағып, сақтық шараларын ұстанып отырады.
індет тізгінделді, десе де түбегейлі жойылмады. Сондықтан ең маңыздысы өскелең ұрпақтың амандығы. Аспан таулардың қолтығын емген шалғай өңір болғандықтан қолдағы мүмкіндікті пайдаланып, балаларды қашықтан оқытуға бар күшімізді салып жатырмыз, дейді сала жауаптылары. Кеген ауданында 32 мектеп бар. Бүгінгі күні 974 ұстаз жұмыс істейді. 5388 оқушы қазір 1-ші қыркүйекте қабылдап отырмыз. Қашықтықтан 7 мектеп оқиса, қазір күні 25 мектеп штаттық режимде оқып жатыр. Барлық 1-ші қыркүйекте толық сабақ процесін толық бастадық. Бір айта кетерлігі, өңірде облыс әкімдігінің қолдауымен тағы 4 білім шаңырағында, яғни Шырғанақ, Жылысай, Жалаңаш, Сатыдағы тағы бір мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Аталған нысандар 42 айының соңына дейін пайдалануға берілмек. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешіп, Жетісу арнасы. Алматы облысында 430 мыңнан аса оқушы жаңа оқу жылын бастады. Оның 86% онлайн мектеп, дарын платформаларымен қашықтықтан оқытылып жатыр. 189 мектепте 15 мың бала штаттық режимде білім алуда. Сонымен қатар ата-аналардың өтініші бойынша 1-4 сынып оқушыларынан 43 мың бала мектепке барып жүр. Бұл кезекші сыныптармен дәстүрлі білім алып жатқан сыныптарда барлық санитарлық нормалар сақталған. Бұл туралы облыстық білім басқармасының басшысы Майгүл Марова баспасөз брифингінде мәлімдеді. Ақпарынша балалардың қашықтықтан еш кедергісіз оқуына қажетті шаралар толық қабылданған. Мәселен, интернет желісі, компьютер, ноутбук өзекті мәселе болып тұр. Осыған орай облыстық бюджеттен 4 миллиард теңге бөлініп, 20 мың ноутбук сатып алынып, 1-ші қыркүйекке дейін оның 6 мыңы таратылды. Оған қоса тағы 2 мың ноутбук демеушілер көмегімен алынған. Ал республикалық бюджеттен 8,6 миллиард теңгеге 55,686 компьютерлік техника алуға қаржы бөлінген. Оның алғашқы легі жетіп үлгерген. Персоналды компьютерлер әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларына берілмек. Сондай-ақ интернет желісін ретке келтіру жұмыстары да қолға алынған. Біздің Алматы облысында жаңағы 4 мегабиттен төмен спутниктік режимде 233 мектеп бар. Сол 233 мектептің жаңағы мониторинг жүргізу барысында 90 мектебін 4 мегабиттен 8 мегабитке дейін көтеру үшін облыстық бюджеттен қазір қаржы бөлінді. Яғни біздің осы 90 мектептің жаңағы интернет желісін жоғарылатуға мүмкіндігіміз бар. Қазір жұмыстар жасалынып жатыр. Жетісулық мәдениет пен өнер саласының өкілдері үшін жаңа маусым басталды. Жаңа ізденістері, жаңа тартулары, жаңа жетістіктері көп. Жаңалығы биыл Алматы облыс әкімінің қолдауымен өңірде балаларға базарлық атты 3 томдық жинақ жарық көрген еді. Жергілікті ақын жазушылардың да кітаптары басылып, оқырман ортасына жол тартты. Тағы бір елеулі тұсы, Абай күні қарсаңында тағылымдық тәлімдік мазмұны зор адамзаттың абайы жинағы шықты. Өнер саласының майталмандары да маусым алды кезеңде бірқатар марапаттарға ие болды. Мәселен, Бекен Римов атындағы облыстық драма театры әртістері Серік Нұрғалық, Алихан Ыдырышева, Ғалия Темірбековалар Алматы облысының құрметті азаматы атағын алды. Еңбегі елеулі 5 үздік өнер иесі мәдениет саласының үздігі атанды. Жалпы жетістіктер толайым. Алайда биылғы мәдениет маусымы өткен жылдағыдай сән салтанатпен өтпеді. Чектік талаптарға сай онлайн үрдісте теле түсірілімімен ашылды. Онлайн бағдарламада Алматы облыстық Сүйінбай атындағы филармония, Бекен Римов атындағы драма театр, Алатау Талдықорған әуендері сынды ұжымдардың өкілдері өнер көрсетті. Көрерменге көп тамаша тартуы бар концерттің теле нұсқасы таяу күндерде Жетісу телеарнасынан ұсынылады. Қайырымдылық жүректе. Талдықорғанда әлеуметтік жағдайы төмен 200 отбасына қайырымдылық көмек көрсетілді. Игілікті іс көпшілік арасында Атымтай ана атанған Бибі Жамал Әбдімәлік қызының атынан жасалып отыр. Тағылымды шара облыс орталығындағы Иман мешітінде ұйымдастырылды. Бәріміз бауырмыз. Бөліп жаратын ешкім жоқ бұл жерде. Барлығымыз Алланың берген құлдарымыз. Бірің анандай, бірің мынандай демей, бауыр болып өмір сүрейік, ағайындар.
Я Жамалапа иманына Кәмілжан болатын, көпке көмек көрсетуді борышым деп білетін. Ол Арыс қаласындағы жарылыста Қызылағаш пен Мақтаралды су басқанда, Жамбыл облысы табиғи апаттан зардап шеккенде әлеуметтік көмегін арқалап барып, отандастарының қасынан табылды. Атымтаяны тіргінінде жағдай төмен 67 отбасыға үйдің кілтін табыстады. Қажылық жасағысы келетін 80 адамды қасиетті Меккеге аттандырып, жол шығынын өзі көтерді. Бұл күні Абзалжанның артында қалған ұрпақтары жомарт атаның ізін жалғап, республика көлемінде 6300 отбасыға азық-түлік тарату ісін қолға алыпты. Абыз апамыз, Әзіз апамыз, өте ел халықтың жанашыры Бибі Жамал апамыз өне 1 тамыз күні өмірден өткен, қазір мына 40-ына шақтап отырмыз. Көз түрісінде ол кісінің қазақ даласында көп адам жақсылығын көрді. Сол апамыздың арнайы рухына бағышталып 200 отбасына мына өздеріңіз көріп тұрғандай азық түліктей қайырымдылық шарасы жасалып жатыр. Алла Тағала тек қана апамыздың рухын шат-шадыман етіп, жанын жәннәтте қылсын дейміз. Игілікті шараясында Жамал апа рухына бағышталып Құран оқылды. Жомарт жанның елге жасаған жақсылықтар жайлы әңгіме айтылып, көпшілікпен дұға жасалды. Мешіт имамдарының қатысуымен көмекке мұқтаж отбасыларға азық толы қаптар таратылды. Көмек алғандардың қатарында көпбалалы аналар да бар. Солардың бірі Динара Ахат қызы, 8 баланың анасы, жасалып жатқан жақсылыққа айтар алғысы көп. Қайырымдылық көмегіне рахмет айтамыз. Алла разы болсын. Жатқан жері жайлы болсын. Артындағы ұрпақтары ұзақ өмір берсін, жақсылық берсін. Аталған қайырымдылық көмекке 2 миллиондай қаржы бөлген. Гуманитарлық көмек тек мешіт имамдарының тізімінде тұрған отбасыларға беріледі. Осы қайырымдылық жасаған кісілерге көп рахмет айтамын. Қайта бұл кішкентай болса да көмек қой. Жамал апайдың рухы биік болсын. Құдай тыныштығын берсін. Жалпы карантин кезінде мешітте жеке кәсіпкерлердің қолдауымен осы сынды 15 шара өткізіліпті. Мешіт имамдары оған 20 миллиондай қаражат жұмсалғанын айтады. Медет Жұмабай, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Жаңа апта жарқын жаңалықтармен келсін. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпақ аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.